Арма, құрметті көрермен, 22 ақпан күні Алматыда таланттан тарту атты кеш өтеді. Белгілі ақын талант Арынғали ел алдында есеп беру кездесуін өткізбек. Бүгін кеш иесі Заман тобының жігіттерімен бірге студиямызға келді. Ассалому алейкум, қош келдіңіздер. Уағалейкумассалам, рахмет. Көңіл күйлеріңіз, қал жағдайларыңыз қалай? Дайындық қалай жүріп жатыр концертке? Дайындық, осының барлығы дайындыққа кіретін шығар деп ойлаймыз біздер. Сондықтан жақсы, өз деңгейінде өтіп келе жатыр. 30-ында орда бұзбаған, 40-ында қамал алмас деп айтып жатамыз ғой. Енді сіз санаулы күннен кейін, енді кешіңіз 22 ақпанда болатын болса, 23-інде мерейтой 40 жасқа келеді екенсіз. Өзіңізді келе жатқан туған күніңізбен құттықтаймыз. Осыған орай қолға алынған дүние ғой бұл енді. Иә, бұл енді жаңа өзіңіз айтып қалған 30-да орда бұзбасаң деген 30 жаста басталып еді осы әңгіме. Бір кеш беру керек еді деп сол кезде жаңағы қасымдағы замандастарым, тұстастарым, аға достарым менің өлеңдеріме жазылған әндерді орындап кеңінен тарала бастады. Сол кезде айтылған әңгіме сол 40-қа келіп тұр ғой енді. Алғашқы есеп беру кешіңіз. Сондықтан 40-та қамал алады дегенде 39-а жасап жіберейін тұрмын. 23 күні 40-та боламын екен. Тамаша. Енді Заман тобының жігіттері осы кешіңізге сондай-ақ өзге де эстрада жұлдыздары атсалысады екен. Жігіттер осы талант ағамызбен бірлесе шығармашылықта еңбек етіп келе жатқандарыңызға қанша уақыт болды? Алғаш келген күндерінен бастап біргеміз. Заман құрылғаннан бастап, 2011-де келдік, содан бері. Алғашқы әндерінде бірге жаздық, мен ойла деген Ұлықпан ағамыздан. Жалпы қанша ән бірлесіп жарыққа шығардыңыздар? Енді халыққа кеңінен тараған әндерден сол енді мен ойла мен Қарақат көзім. Талант ағамыз. Ал енді одан былай жазылып жатқан әндер де бар. Жаңа сағынасың сен мені. 5-6 әндер. Ең кең тараған әндер сол мен ойла мен Қарақат көзім. Көбінесе сіздердің әндеріңіз қалай дүниеге келеді? Талант мырзаның өлеңіне ән жазыла ма, әлде әнге сіз өлең жазып бересіз бе? Қалай болады? Негізі әуенін шығарып, содан кейін талант ағамыз жаңағы сөзін шығарады. Ал негізі андайда да күндер болады жаңағы өлеңге ән жазатын. Әр қалай ғой. Жақсы, енді кешіңіздің өту барысы қалай болмақ, талант мырза? Тек қана ән шырқалып қоймайды шығар, ақынның шығармашылық кеші болғаннан кейін жырдан шашу шашатын шығарсыздар. Иә, кешімізге біріншіден жаңа әншілерді айтып жатырмыз, көптеген әншілер қатысады. Сонымен бірге енді мен ең бірінші халыққа, елдің ортасына айтыскер ақын ретінде танылдым ғой енді. Осы Алматыға табан тірегеннен кейін сол келген жылы республикалық айтысқа шықтық. Жасын ағамыздың қолдауымен сол кездегі журналистика факультетіндегі ұстаздарымыздың қолқалауымен студенттік айтыстан көрінгеннен кейін республикалық айтысқа жолдама берді. Сондықтан ол дүниені де шетке қалдырмай осы арнайы кештің атын жаңағыдай таланттан тарту шығармашылық ән айтыс кеші деп алдым. Себебі кеште айтыс та болады. Балғынбек Имашев сияқты аға досым, Ринат Заитов, Рүстем Қайыртайұлы сияқты бауырларым бірге қасымда жаңағы сахнада болады. Қалған енді айтыскер бауырларымыз сол концертке келіп атсалысады деп ойлаймыз. Арасында айтыс та болады, ән де айтылады. Сіз ән айтпайсыз ба? Өзім де айтып қалуым мүмкін болып жатыр сол. Мынау бізде қызық. Кеш жақындаған сайын әр түрлі ойлар келіп, неше түрлі былай істесек қалай болады, былай істесек қалай болады, қатып қалған қағида жоқ. Өзгере береміз, өзгерте береміз сценарийімізді. Сондықтан айтуым да мүмкін болып жатыр бәке. Үлкен сахнада ән айту ол бір басқа. Ал ағайын туыстың арасында бұрыннан ән салушы ма едіңіз? Иә, ағайын туысқанның ортасында, достардың ортасында домбырамен кәдімгі терме толғаулар. Ол баста мынау біз енді мұхиттың қарекеңнің еліміз ғой енді. Сондықтан сол кездердегі әндерден, халық әндерінен айтатынмын. Қазіргі лирикалардан да домбырамен. Бірақ енді былай эстрадада жарқырап үлкен сахналарға шығып көрген жоқпын. Алдағы кеште эстрада бола ма, әлде домбырамен ән саласың? Эстрадамен шығар деп ойлап тұрмын. Ой, бәрекелді. Бұл расында да бір ерекшелік болайын деп тұрған сияқты. Содан өтсем өттім ары қарай. Ұқсатайын түсің ғой енді. Жалпы ақын студиямызға келіп отырғаннан кейін бір өлең сұрамасқа болмас, талант мырза, біздің көрермендерімізге өзіңіздің жаныңыздан шығарған шумақтарыңыздан оқып берсеңіз. Негізінен енді мен айтыс ақынымын ғой. Сондықтан жазба поэзияға көп мән беріп, ден қойып айналыспаймын. Көбіне айтыс, сосын осы әнге жазылған өлеңдермен де көбінем екен. Сондықтан қазір жігіттердің әнін тыңдағаннан кейін домбыраны ала келмеппін. Домбыра болғанда бір ауыз
сіздерге ақ тілегім жолдайтын едім. Домбырасыз болмай ма сонда? Домбырасы аңғайда. Таңшолпанға бір шумақ тарту. Домбыра болайын ба? Бұйырса талай істі тындырармыз, көңілін көрерменнің гүл қыларымыз. Концертімнің алдында қонақ қылған ағайын Таңшолпанға мың бір алғыс. Ай, бәрекелді. Осының өзіне рахмет, алғысымызды білдіреміз, керемет расында да. Енді заман тобының жігіттері топ құрылғаннан бастап бірге жұмыс істеп келе жатырмыз деп отырсыздар ғой. Енді менің білуімше сіздер үшеуіңізде еліміздің батыс аймағының азаматтарысыздар. Жалпы тағы да кімдермен тығыз шығармашылық байланыста жұмыс істеп келе жатырсыз? Кешіңізге атсалысатын эстрада жұлдыздарынан тағы да кімдерді атап айта аласыз? Иә, осы кешке, жалпы осы кештің өтуіне ықпал жасаған сол осы бауырларымыз, достарымыз. Сондықтан кешке ең бірінші айта кетейік, енді Музарт ансамблі қатысса толықтай. Ансамбльдің азаматтары және Музарт трёсы қатысады. Одан жігіттер квартеті. Сосын елге көптен көрінбей кеткен сағыныш қайнала бастаған топ бар. Ол жарқырап шығып, қазір тарап кетті деп, түрлі қалаларға көшіп кетті. Ішіндегі әншілер Каспи тобы. Сол Каспи тобының басын біріктіреміз деген ой болып тұр. Каспи тобының құрамында енді неше түрлі әншілер, мықты музыканттар болып, солардың барлығының басы болса ма? Біреуі Астанаға кетіп қалған, біреуі мұнайшы болып кеткен, біреуі балықшы болып кеткен дегендей солардың басын қайтадан қосып жатырмыз қазір. Одан кейін осы сахнада 20 жылдан астам ән салып кезінде біздің ортаны дүрсілгіндіп, мынау көрші Ресейдің өзінде де алғашқы ондықта тұрған Нұрлан мен Мұрат тобы бар. Сол Нұрлан мен Мұрат тобы да келеді деген ойда отырмыз. Соларға да сахнадан төр беріп әдемі ән тыңдаймыз. Осы сияқты қазіргі көрініп жүрген Төреғали бауырымыз бар. Сондай-сондай әншілер. Мықты-мықты әншілердің барлығы сіздің кешіңізде болады екен ғой. Енді бүгін біздің көрермендерге заман тобы сіздің өлеңіңізге жазылған Қарақат көзің атты әнді тарту етеді ғой. Жалпы осы әннің енді шығу тарихына қысқадан ұсқа тоқталып өтсеңіздер. Қалай дүние келді бұл ән? Композитор айтсын, бірінші ән шықты бұл ән. Енді ана ойында өзімнің үйдегі сүйікті жарым Құдай қосқан, негізі соған арналған ән болатын. Әуенін, әубастан солай шығарған. Енді бір біз енді біреу гүл береді, бірақ мен ән сыйлайыншы дедім. Сөйткізіп ән сыйлап, бірақ енді ақын болмағасын іштен, бірақ неше түрлі сөздер шыққысы келеді, бірақ шыға алмайды. Сөйтіп ақын ағамыз, ұсталат ағама келіп, осындай да осындай жағдай, осындай бір әндерім керек болып тұр. Бүкіл барша қазақтың жігіттерінің атынан үйіндегі сүйікті жарларына ән болсын деп сондай ниетпен шығарып, бір жағынан бастау сол жаңа үйдегі Құдай қосқан жарыма арналған ән болады. Осылай дүниеге келген туынды. Жақсы, енді сұхбатқа берілген уақытта ақырындап өз мәресіне жетіп қалған екен. Сөз соңында Талант мырза, көрермен қауымға таңғы тілегіңіз болса, тағы да концертіңізге шақырыңыз ағайын жұртты. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Еліміз көркейе берсін, егемендігіміз мәңгілік болсын деген тілектеміз, ниеттеміз. Қазақтың осындай талантты ұлдары, қыздары көбейе берсін. 22 ақпан Республика сарайы, Алматы қаласы, таланттан тарту шығармашылық ән айтыс кешіме қош келесіздер, барлықтарыңыз шақырамыз. Республика сарайында кездесейік. Тамаша. Құрметті көрермен қауым, студиямызда қонақта болған белгілі ақын Талант Арынғали, сондай-ақ заман тобының жігіттері. Қазір енді заман тобының орындауындағы керемет Қарақат көзің атты әнді тыңдайық. Сахна сіздердікі, мархабат. Одан кейін ұлттық арнаның эфирінде жарнамалық топтама. Жарнамадан кейін ары қарай жалғастырамыз.
Жасқан